Ақтөбе су қоймасы 30% толды. Бұл қор суармалы егін шаруашылығымен айналысуға жетеді. Өңір басшысы Оңдасын Оразалин, орынбасары Аманғали Бердалинмен бірге Қазсушар мемлекеттік кәсіпорынның жұмысымен танысты. Кәсіпорын басшысы Әділжан Әлзақтың айтуынша, биыл су өткен жылдан 2-3 есе көп жиналады деген болжам бар. Аймақ басшысы жағдайды бақылауда ұстауды, шілде айында шаруалардың судан тапшылық көрмеуін қамтамасыз етуді тапсырды. Водохранилище норма 190 миллион, но екі жылдан бер су аз болғандықтан бейл 40 шақты миллион келтір. Бірақ прогноз бойынша 40-60 миллион текше метр келет деп прогноз берді гидромет. Сонан сол бойынша келіп тұр қасу. Сол сұлды қалыққа беріледі, жаңағы заводтарға беріледі, основной потребитель заводтар, и сосын крестьяндар арашайне қалады.